72 келі 600 грамм салмақ дәрежесі бойынша қазақ боксшылары бүгінгі күнде әлемді шулатып жатыр. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ боксының жанкүйерлері. Бүгінгі шығарылымда Жәнібек Әлімханұлы мен Хамза Ширазға байланысты Мейірім Нұрсұлтанов әлем чемпионы атағына таласуға мүмкіндік алғандай. Батыр Жүкембаев та өз салмағындағы әлем чемпионына жекпе-жекке шығуға ұсыныс жасады. Ендеше назарларыңызға толығырақ. Бүкіл әлемдік бокс ұйымы, яғни WBO, орта салмақта WBO және IBF титулдарына ие болып отқан қазақстандық Жәнібек Әлімханұлына міндетті қарсыласты белгіледі. Бокс ұйымы Әлімханұлының командасына британиялық Хамза Ширазбен келіссөз бастауға міндеттеді. Екі жақтың келісімге келуіне 15 күн уақыт берілді. Тараптар мәмілеге келе алмаған жағдайда промоутерлік сауда белгіленетін болады. Менің ойымша бұл жекпе-жекті қос боксшы де қалайды деп ойлаймын. Тіпті олар осыған дейін Сауд Арабиясының ауқымды бокс кештерінің бірінде бір-бірінің көздеріне қарап, екеуі де болашақты көргенін айтқан болатын. Осы салмақ дәрежесіндегі үлкен жекпе-жектердің қатарына кіретіні сөзсіз. Жақсы мәмілеге келіп, осындай мықты боксшыға қарсы Жәнібек өзінің чемпиондық атағын қорғаған жағдайда, алдағы уақытта бағасы да әлемдік деңгейге сайма-сай болады деп айтуға болады. Ал осы 72 келі 600 грамм салмақ дәрежесінде, яғни орта салмақта WBC чемпионы доминикалық Карлос Адамс өзінің титулын ұйым рейтингінде екінші тұрған қазақстандық Мейірім Нұрсұлтановқа қарсы қорғауы мүмкін деген сенімді инсайттар бокс порталдардың барлығында жүріп жатыр. 14 желтоқсанда Лас-Вегастағы бокс кешінде Джервонта Дэвис Ламонт Роучпен жеңіл салмақта WBO тұжырымы бойынша жекпе-жек өткізетін болады. Дереккөз мәліметінше, Адамс Нұрсұлтановпен осы жекпе-жектің андеркартында жұдырықтасқысы келеді екен. Негізі Жәнібек Әлімханұлының да меңзеп жүргені осы салмақтағы чемпиондық белбеуді ұстап отырған боксшылар. Соның бірі осы Карлос Адамс, екіншісі кубалық Эреслан де Лара. Қазақстандықтар үшін Адамс пен Нұрсұлтанов кездескен жағдайда ешқандай өкініш жоқ. Нұрсұлтанов жеңіске жетіп, WBC тұжырымы бойынша әлем чемпионы қазақ боксшысы атанса екен деген тілегіміз бар. Ал 63,5 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсететін Батыр Жүкембаев жеңіліп көрмеген WBC чемпионы доминикалық Альберто Пуэлломен жекпе-жекке шыққысы келетінін мәлімдеді. Маған жартылай орта салмақта WBC титулы керек. Альберто Пуэлло, кел жекпе-жекке шығайық деп Батыр өзінің Twitter парақшасында жазды. Бұл постында Жүкембаев ұйым президенті Маурисио Сулейман мен ProBox трансляторының ресми аккаунттарын белгілеп кеткен. Батыр өзінің ең соңғы жекпе-жегін 22 мамыр күні Плант-Ситиде жұдырықтасып, бірнеше мәрте әлем чемпионына үміткер атанған украиналық Иван Редкачты нокаутқа түсірген болатын. Батыр туралы жақын арада қазақ боксының жанкүйерлеріне ұнайтын жақсы жаңалықтар шығатын болады. Мінекей, құрметті қазақ боксының жанкүйерлері, Мейірім Нұрсұлтанов пен Жәнібек Әлімханұлы бүгінгі күнде бүкіл әлемдік бокс порталдарында алдағы жекпе-жектері жайлы ақпараттарды жарыса жазуда. Алдағы уақытта осы шығарылымда айтқан жаңалықтарға байланысты толығырақ ақпараттармен бөлісіп отыратын боламын. Жігіттерге сәттілік тілеп қойыңыздар. Жеңісті күндеріміз көп болсын. Қазақ бокс жасасын.